Президент сайлауын биыл өткізу жаһандық дағдарыс пен әлемдегі тұрақсыздықтың салқыны біздің бейбіт жатқан елімізге мүмкіндігінше зиян тигізбесін деген ойдан туған бастама. Сондықтан әлемдегі осындай күрделі кезеңде басшымызды сайлап, халқымыз оны қолдап жатса, бұл біздің қандай қиындықты болса да бірге еңсеретініміздің айқын көрінісі, дейді жазушы мемлекеттік сыйлықтың иегері Қажығали Мұхамбетқалиұлы. Егемен елдің іргесін қалап, керегесін кеңейтіп, шаңырағын биікке көтеріп келе жатқан елбасының да осы сайлауға қатысуын халық қалайды, дейді жазушы. Енді осыған байланысты президентіміз өзі осы сайлауға қатысты екен деген жалпы жұрттың ұсыныстары болып жатыр. Бұл да шын мәнінде халықтың елбасына деген ықыласы, елбасына деген тілегі, ұсынысы бәрі орынды. Өйткен себебі қазір замананың өзі ауытқып тұрған кез. Мынау бүкіл әлемдік дағдарыстың кезеңі, сосын жалпы геосаясатта да орнықтылықтың әзірге көрінбей тұрғаны, әрине осындай жағдайда бүкіл елдің сенімі, бүкіл елдің ұсынысы қазіргі қызмет істеп отырған президенттің атына айтылуы, соған үміттің артылуы, бұл сөз жоқ, шынында да дұрыс шешім деп ойлаймыз. Кеше ғана жарқырап тұрған кейбір мемлекеттер өз арасындағы алауыздыққа ұрынып, бірмен бір қырғиға бақып, өз ішінен іріткіш алып жатыр. Оны сыртқы күштерді пайдаланып, оларды одан сайын ірітіп, одан сайын бір біріне қарсы қою әрекеттер жүріп жатыр. Міне осындай қиын кезеңдерде еліміздің таңдаулы мінекей әбден сыннан өткен, барлығын көрген көсем адамының ары қарай осы президент бола беруі қажет. Ол адам менің ұғымымда ол Нұрсұлтан Әбішұлы. Сыртқы саясатына қарап отырсақ, әлемнің ең атақты мемлекет қайраткерлерімен тең дәрежеде сөйлесе алатын, соның алдын болжайтын және солардың бәрі де сыйлайтын адам екеніне көзіміз жетті.